Армысыздар, Алау арнасында жаңалықтар дізгінде Алмас Байдрахманы. Қостанай облысы бойынша мемлекеттік кірістер департаменті Грузия, Әзірбайжан және Монголия елдерінен келген көлік иелеріне осы елдердің біздегі заңсыз көліктерін анықтау мақсатында әкімшілік полициямен бірлесіп рейд жүргізіп жатқанын ескертеді. Шынында да ережеге сәйкес оларды уақытша әкелу мерзімі бір жылдан аспау керек. Содан кейін көлік Еуразиялық экономикалық одақ аумағынан кетуі қажет. Қостанай облысы бойынша мемлекеттік кірістер департаменті мен полиция департаменті жеке пайдалану үшін әкелінген шет мемлекеттердің аумақтарында тіркелген көліктерге бірлескен рейд жүргізуде. Олар барлық көліктер тексермейді, тек Еуразиялық экономикалық одақ мемлекеттердің аумағында тіркеуі жоқ көліктерді ғана тексереді. Тәжірибе көрсеткенде Грузиядан, Әзербайжаннан, Монголиядан және Еуразиялық экономикалық одаққа мүше емес басқа елдерден жеке пайдалануға арналған шетелдік көліктерді әкелу жағдайлары тұрақтанып, белгілі бір сипатқа ие болғандығы белгілі. Біздің аумақта шетелдік көліктер өте көп. Салық органдарының мәліметінше кеден заңнамасы аталған көліктерді әкелу кезінде жеке тұлғалардың кедендік төлемдер мен салықтарды төлеуден босатылатынын реттейді, бірақ оларды уақытша әкелу мерзімі бір жылдан аспау керек. Содан кейін көлік Еуразиялық экономикалық одақ аумағынан шығуы керек. Бізде мұндай көліктерді меншік құқығына беруге немесе иеліктен шығаруға, соның ішінде сенімхат бойынша сатуға тыйым салынады. Бұл көлік құралын Еуразиялық одақ аумағында жүргізуге тек декларанттың өзі ғана құқылы, яғни жолаушы кеден декларациясында көрсетілген тұлға ғана. Қазақстан Республикасының аумағына уақытша әкелінген көлік құралдарын тек кедендік ресімдеуден және тиісінше тиісті кедендік баждар мен салықтарды төлегеннен кейін сатып алуға және пайдалануға рұқсат етіледі. Мұндай фактілер анықталса, салық органдарының қызметкерлері аталған көліктерді ұстап, уақытша сақтау қоймаларына орналастырылады. Ал осы көліктерді басқарған тұлғалар әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Мәселен, жуырда неміс нөмірі бар осындай көліктің бірі ұсталды. Бұл азамат коронавирус пандемия кезінде жолға шыға алмаған, айыппұл төлеп қойған, бірақ көлігін еліне қайтаруға ниеті жоқ. Салық органдарының айтуынша, оны қайта өңдеуге беріп, өзі Қазақстанда қалмақшы екен. Телефондары бары, бөрене және марихуана бары кроссовкалары Қостанай колониясының қызметкерлері барынша қауіпсіздік режимі бар мекемеге тыйым салынған заттарды әкелу әрекетінің жолын кесті. Бір жағдайда жұмыс істейтін көлікте жабық аумаққа тасымалданса, екіншісінде тұтқынға тапсырылған сәлемдемеде жасырылғаны. Толық мәліметтерді түрме қызметкерлері айтып берді. Қостанай қаласында орналасқан УК 161-2 қылмыстық атқару жүйесі мекемесіне қазір оның қызметкерлерінің мәліметінше 900-ге жуық тұтқын бар. Колония аумағында негізінен ағаш өңдеумен айналысатын бірнеше жеке кәсіпорындар мен жауапкершілігі шектеулі серіктестіктер бар. Колония тұтқындарының жұмысына арналған материал бөренелер сырттан әкелінеді. Шикізатты әкелу кезінде бөренелердің бірінде қолда бар жедел ақпарат бойынша 9 ұялы телефон табылып тәркіленді. Оның 4-ті смартфон, 5-і кнопкалы телефон және оларға арналған зарядтағыш мен құлақ қаптарды алынды. Бөренелер партиясы «Газель» 33-02 автокөлігімен колония аумағына келінген. Көліктік бақылау өткізу бекетінде мекеме қызметкерлері мен нөмір 6697 әскери бөлімінің әскери қызметшілері болған және жүктер тексерілген. Бөренелердің бірінде ұялы телефондар жасырылған. Оған жету және алу үшін қызметкерлерге көп жұмыс істеуге тура келген. Нәтижесінде балта көмегімен байланыс құралдары бақылаушылардың қолына түскен. Сотталғандарға бұл тыйым салынған заттарды жеке мақсатта пайдаланбақ болған, яғни кез келген қылмыс алаяқтық әрекеттер жасау үшін болуы мүмкін. Сол күні қолда бар жедел ақпарат бойынша колонияға тыйым салынған заттарды өткізу әрекетінің жолы кесілді. Қылмыс жасаған үшін жазасын өтеп жатқан сотталушының атына аса ірі және аса ірі көлемді есірткі құралдарын өткізу және өткізу мақсатында заңсыз сақтау квалификациясы берілген сәлемдеме тексерілді. Аяқ киімінің табаны өсімдік тесе жасыл түсті ерекше иісі бар зат табылды. Тергеу жедел тобымен зат тәркіленді. Сараптама тағайындалды. Жыл басынан бері мекеме аумағына 20-ға жуық тыйым салған заттарды әкелу әрекеті орын алған. Бұл тек бақылау өткізу пункттерінде ғана емес, сәлемдемелерді, аударымдарды қабылдау, сонымен қатар лақтыру арқылы бірнеше тыйым салынған заттарды сотталғандарға беруге әрекеттенген. Колония қызметкерлері азаматтарға тыйым салынған заттарды алып жүруге тыйым салынатынын ескертетінін айтады. Сонымен қатар тексеру бөлмесіне қолданыстағы заңнамаға сәйкес тиісті көрнекі ақпарат бар. Дегенмен әрекеттер әлі де жалғасуда. Олардың барлық қызметкерлердің айтуынша мекеменің әскери бөлімшелері мен жедел режимдік құрамының күшімен кесілген. Жастардың бастамаларына мүмкіндік беру және олардың әлеуетін жүзеге асыру үшін алаң ұсынуы облыстық жастар ресурстық орталығының жұмысының мақсаты да осы. Оған бүгін облыс басшысы келді. Архимед Мұхамбетовке орталықтың жұмысы 5 жаңа жоба, алдағы жоспарлары туралы айтылды. Толығырақ әріптесім айтып береді. Жастар ресурстық орталығының қызметкерлері қазір бірнеше ірі жобаларды қолға алды. Соның бірі өрлі ауыл жастарының әлеуетін дамыту. Оған облыстың түкпір-түкпірінен жастар қатысады. Ол үшін Telegram каналына өтіп, өзіңізді дамытқыңыз келетін спецификаны таңдап, тәлімгерді таңдап, онлайн жұмыс істеу керек. Бүгінде жастарға мемлекет тарапынан үлкен қолдау көрсетілуде. Осы орталықтарға жастар келсін деген ұстаныммен өзіміз келіп айтып жұмыс істеп жатырмыз. Көбісі, мәселен, бастау бағдарламасы бойынша өз кәсібін ашқысы келеді, бірақ оны қалай жүзеге асыру керек, қандай шарттар бар екенін білмейді. Жастар тәжірибесі туралы олар көп
көбестеген мысалы ол жарты жыл емес 12 ай бойы жаңғыртылады. Оған қоса 30 айлық есептік көрсеткішке дейін өсті. Бұл шамамен 90 мың теңге. Серік Манаспаев айтқанда олардың басты міндеті жастарға өзін өзі көрсету, жұмысқа орналасу және өзін ашу мүмкіндіктерін жеткізу. Мұнда жастар ресурстық орталықтар облыстың әр ауданында жұмыс істейтіндіктен жұмыс облыс көлемінде жүргізілуде. Жобалардың тағы бірі экологиялық тазалайық. Бұл жерде тек сенбілік өткізу ғана емес, тұрғындар арасында экологиялық мәдениетті қалыптастыру мақсаты тұр. Серік Манаспаев жыл сайын экобелсенділердің қатары артып келе жатқанын айтады. Біз әртүрлі орындарда өткіземіз. Біз әлеуметтік желілерде тікелей трансляциялар, бұл жай ғана көшедегі әңгімелер, қандай да бір кеңес беру орталықтары. Біз сауда орталықтарында да өз баннерімізді орнатуға тырыстық және айту үшін адамдар қозғалысының шымы болып табатын ең қарбалас сағаттар таңдауға тырыстық. Кейде жастарға өз мүмкіндіктерін жүзеге асыру үшін алаң беру керек. Серік Манаспаев талдағы жоспарларға тоқталды. Сондықтан оның айтуынша олар шығармашыл жастарға көмектесу ниетті және жастар өз өнерін көрсетуге алу үшін олар арнайы алаңдарды дайындайтын болады. Қостанай облысында коронавирус инфекциясын жұқтыру көрсеткіші 1,13 есеге төмендеді. Бұл туралы өңір басшысы жедел штаб отырысында айтты. Бұл ретте өсудің алдын алу үшін вакцинация мен ревакцинация жұмыстарын күшейтуді сондай-ақ жеке қорғаныс құралдарын ұмытпауды ұсынды. Толығырақ алдағы бейнематериалда. Қостанай облысында тұрақсыз эпидемиологиялық жағдай сақталуда. Өткен аптамен салыстырғанда коронавирус инфекциясын жұқтыру көрсеткіші 1,13 есеге азайған. Қазір облыста 1600 адам амбулаториялық ем қабылса, 49 стационарлық емделуде. Аурудың одан ары көбеюіне жол бермеу үшін облыс тұрғындарын екпе және ревакцинациядан күшейту керек. Бүгінгі таңда екпенің бірінші компонентімен 362,500 адам, екіншісімен 352,200 адам егілді. Бұрын айтылғандай Жетіқара, Қостанай, Амангелді, Әулиекөл, Жангелді және Арқалық Қостанай қалаларында жұмыстар нашар жүргізілуде. Жоспар бойынша облыс бойынша 340 мың адам ревакцинацияға жатады, алайда олар екі есе аз адам өткен. Архимед Мұхамбетов кейбір аудандарда бұл көрсеткіш орташа облыстық деңгейден әлдеқайда төмен екенін айтады. Сондықтан әсіресе оқу жылы қарсаңында мұғалімдерді қайта егу жұмыстарына көп көңіл бөлу қажет. Оның мысалы ретінде облыс басшысы Майлин ауданын ерекше атап өтті. 24 тамыздағы жағдай бойынша 5361 адам қайта егілді, 1244 адам қайталап ревакцинацияға жатады. Бұл көрсеткіш 100% орындалды. Оқу жылы қарсаңында аудан мұғалімдерін қайталамай айтпалу ерекше бақылауда. Мектептегі 88 қызметкердің 880 қызметкер ревакцинациядан өтті. Бұл 89% құрайды. Қалған қызметкерлер кесте бойынша қайта екпеден өтеді, дейді Майлин ауданы әкімі Қайсар Мыржақыпов. Жедел штабтың қорытындысы бойынша өңір басшысы аудан әкімдеріне екпе және ревакцинация қажеттілігі туралы ақпараттық түсіндіру жұмыстарын жалғастыруды тапсырды. Сондай-ақ қоғамдық орындарда және қоғамдық көліктерде жеке қорғаныс құралдарын пайдалануды да ұсынды. Түркі елдерінің жақындасуына арналған халықаралық автошеру Қостанайдан өтті. Оның бағыты 5 мемлекеттің аумағы арқылы өтеді және ол Түркияда аяқталуы қажет. Шеру құрамында тәжік-ауған шекарасындағы соғыс қимылдарына қатысқан ардагерлер бар. Олар Қостанайға аз уақыт аялдап, Ахмет Байтұрсынұлының ескерткішіне гүл шоқтарын қойды. Тәжік ауған шекарасындағы ұрыс қимылдарына қатысты ардагерлер ұйымдастырған халықаралық автошеру Қазақстан астанасынан басталды. Оның мақсаты ең алдымен түркі елдеріне жақындастыру, дейді ұйымдастырушылар. Мақсатымыз түркі әлемінің елімен жан жақты танысу, жақындасу, мұсылман елдерімен. Қазір үш машинамыз бар, қалған көліктер Ақтөбе, Орал қалаларынан қосылады. Автошеру халықаралық Нұр-Сұлтан, Қостанай, Ақтөбе, Орал, Атырау, Ақтау, Әзербайжан Республикасы, Иран, Түркия бағыты бойынша өтеді. Әзірге ұйымдастырушылар қатарына Алматы және Қарағанды қалаларының ардагерлері мен әскери қызметшілері қосылып үлгірді, бірақ көліктердің жалпы саны 8-ге жету керек. Қостанайда митингке қатысушылар Ахмет Байтұрсынұлының ескерткішіне гүл шоқтарын қою үшін бір күн ғана аялдады. Ахмет Байтұрсынұлы бұл алашорда өз мемлекеті үшін күрескен қазақ батыры, Қазақстанның батыры. Жастарымыз осындай батырлармен теңесуге тырысулары керек, дейді Қазақстан Республикасының тәжік ауған шекарасындағы ұрыс әрекеттеріне қатысушылар одағының төрағасы Мұрат Мұхамеджанов. Автожүруге қатысушылар алдағы уақытта тұрғындармен, ардагерлер ұйымдарымен және жастармен кездесулер өткізуді көздеп отыр. Сондай Қазақстан тәуелсіздігінің 30 жылдығы арналған үстел теннисінің ардагерлер арасында турнир өткізу жоспарлары да бар. Олар 2 қыркүйекке дейін Түркияда болулары қажет. Осымен бүгінге келіп түскен жаңалықтар лигі тәмам. Алау арнасында амандықпен жүздескенше қош сау болыңыздар.